жихад, шахид деген бағана өз-өзін жарып қайдан шығады? Олардың барлығы өзінің туған жеріндегі халқын сүймегендіктен қиянатқа да қия салады. Жастарымыз қысқа ғана TikTok'тағы 20 секундтық, 30 секундтық видеоларды көреді. Бірақ ол видеолардың ішіндегі сөйлеп атқан адамның бұл қаяқтың адамы, бұл кімнің уағызын айтып жатыр? Бұл Қазақстан мұсылман діни басқармасының өкілі ме, әлде шетелдік болған мән бермейді. Оған әсерлі, жағымды, өзінің эмоциясымен айтқан адам тыңдай береді. Көбінесе тыңдайтын әрине шетелдік діни уағызшылар, әсіресе Сауд Арабиясынан оқып келген, Египеттен оқып келген, бірақ сол Сауд Арабиясы, Египет, Индия деп атамыз, сол жердегі ресми емес діни оқу орындарын оқып келген азаматтардың уағызы әсіресе көп таралып жатқаны бар. Таргет дейміз, қаржыландыру дейміз, және де олар эмоция и TikTok'тағы алгоритмдер болады. Сол алгоритмдерге сәйкес уағыздарды тастаған кезде бірінші бетке шығып тұратын сол себепті. Ата-аналары YouTube'дан, Instagram'нан, TikTok'тан не қарап атқаны мән бермейді. Сол мән бермеуі осы жастардың жат ағымға кетуде әсер етіп жатыр. Іс-шараларға барған кезде біз бүкіл осы деструктивті діни ағымдардың бәрін айтып келеміз. Сол кезде айтады, мен осыны уағыз тыңдадым, соның ішінен домбырамды қарам дейді, ата-анаң намаз оқымаса тамағын жеуге болмайды деп айтты, музыка тыңдауға болмайды деп айтты. Сол дұрыс па деп соңында барып айтады. Сол кезде біз түсіндіреміз оларға. Жалпы ислам дінінде, дәстүрлі ислам дінінде музыка тыңдауға, дәстүрді сақтауға, ата-ананы құрметтеуге шақырады. Заңның шеңберінде тіркелген діни бірлестіктер, әсіресе Қазақстан мұсылман діни басқармасының имамдарын ғана уағызын тыңдауға біз шақырамыз.